Сәлеметсіздер ме қыз-келіншектер, сіздермен бүгін осындай мини чебурекелер дайындайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға жылы су, сүт, маргарин, ас содасы және тұзымызды салып жақсылап араластырып, үстінен ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Неке осылай қамырды жақсылап біркелкі етіп алғаннан кейін осылай зуала жасап, бетін жауып, тындыруға қоямыз. Ол арада мен салмасына фарш пен пияз қуырып алдым. Қуырып дайындап қойдым. Тыңған қамырымызды осылай жайып аламыз. Қалыңдығы орта қалыңдықта болғаны жақсы, қатты жұқа болып кетпесін. Мінекей жайып алғасын. Осылай кружканың көмегімен бір келкі етіп барлығын кесіп шығатын боламыз. Барлығын дайындап аламыз. Жаңағы дайын фаршымыздың үстіне қара бұрыш аздап тұзымызды салып, араластырып, чебурекелерімізді түйіп бастаймыз. Мінекей осылай түйіп шығасыздар. Өте әдемі көрінеді, де дәмді болып шығады. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Осылай барлығын біркелкі етіп түйіп аламыз. Қызып тұрған отта екі жақтама қуырып аламыз. Мінекей өте сочный әрі қатарлық болып шығады.